Маусым айында еліміздің полиция қызметі кәсіби мерекесін атап өтеді. Өз басын қауіп-қатерге тігіп, өзгелердің өмірін құтқарып қалған сақшылардың ерлігі туралы айтсақ. Осы жылдың басында Алматы облыстық жергілікті полиция қызметі жол-патрульдік батальонының үш қызметкері өртенген үйден қарияны алып шықты. Полиция майора Иван Быков, кіші лейтенант Айдос Молдығалиев пен лейтенант Шыңғыс Иманбаев сол уақытта кезекшілікте жүрген болатын. Осы оқиғадан кейін полиция қызметкерлеріне алғыс жарияланып, марапатқа ұсынылды. Таңғы сағат 5-тер шамасында полиция көлігінің дабылынан ояндым. Жалма-жан терезеден сыртқа қарадым. Біздің үйге жақын орналасқан үй жанып жатыр екен. Бірден ұлымды ояттым. Ол жан-жаққа қоңырау шалып ескертті. Полиция қызметкерлері өтіп бара жатып өртенген үйді көріп қалған. Қарияны алып шықты. Алғысымыз шексіз.